Донор жетіспеушілігі отандық трансплантология саласын өрге бастырмай отыр. Елімізде жыл сайын 50 адам донорлық ағзаға қолы жетпегендіктен көз жұмады. Қазірдің өзінде 6000-ға жуық жан донор ағзасына зәру. Оның 3000-ы бүйрек, 1100-дей жүрек, 1000-нан астамы бауыр, ал өзгесі өт өкпесін ауыстыруға мұқтаж. Бірақ өз еркімен донор болуға ниетлер аз. Жыл басынан бері 77 ағза ауыстыру операциясы жасалса, 72 науқасқа туысқандары донор болған. Бар жоғы 5 науқастың ғана ғұмырын өмірден өткен жандардың ағзасы сақтап қалған. Өмірі қыл үстінде тұрған 6000-дай адамның өмірін осы мәйіттік донорлар көбейсе ғана сақтап қалуға болады, дейді дәрігерлер.